Алматыда жол апатына кінәлі автобус жүргізушісі 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. 36 жастағы сотталушыға қатысты осындай үкім шықты. Сот оның кішкентай 3 баласы барын және кінәсін жеңілдететін басқа да жағдайды ескеріп шешім қабылдаған. Сонымен қатар оған 5 жылға дейін көлік жүргізуге тыйым салынды. Бұдан бөлек зардап шеккендердің пайдасына материалдық шығын өндіріледі. Еске салайық, жол апаты былтыр 8-ші қарашада болған. Автобус жүргізушісі Абылай хан мен Түлебей көшелерінің жол қиылысында бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кетіп, тағы бір қоғамдық көлікпен соқтығысқан. Салдарынан бірнеше жолаушы жарақат алып, бір адам көз жұмды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Қылмыстық кодексінің 46 бабының 5 бөлігіне сай жазасын қылмыстық атқару жүйесін барынша дөңгелек мекемелерінде өтеу белгіленсін. Бұл қылмыстық істе өткізілген сот фототехникалық сараптамадан басқа сол оқиға болған жерден алынған бейнебай камераларға түсірілген көптеген басылымдар бар. Сол басылымдарға мән беріп сот қарадық.